Юрий Корнилов ойқал ықшам ауданының тұрғыны. Баспасы бір ай бойы суда тұрды. Судың еден қабырғаға әбден сіңгені соншалық есі тұруға енді жарамас деп ойлапты. Бірақ мамандардың таразыла бағалауынан кейін жөндеу жүргізуге болатындық анықталған. Дом как бы поддержит восстановление. Мамандар үйімді қарап шықты. Жөндеу жүргізуге жарамды деп танылды. Нақты сметасы әлі шыққан жоқ. Нәтижесін күтудеміз. Әзірге үйдің ішіндегі бүкіл дүниені сыртқа шығардық. Негізі еш қайда көшкім келмейді. Өз еңбегіммен салған үй. Қызыммен және жұбайыммен тұрам. Әзірге пәтер жалдаудамыз. Ойқал ықшам ауданында Айырта ауданынан келген механикалық бригадалар жұмыс істеп жатыр. Мамандар 100-ден астам үйді бағалаған. Оның жартысынан көбі тұруға жарамсыз болып шығыпты. Қазір айыртаулық мамандар тазалау жұмысын жүргізуде. Іске бір жүк тиегіш, 5 көлік жұмылдырылған. Мамандар бүкіл үйдің ішіндегі заттарды шығарып кептіруде, кейін тұруға жарамды деп танылған үйлерге жөндеу жүргізеді. Бізде 4 бригада мында, 7 адамнан 28 адам жұмыс істеп жатыр. Қазір күнді 5 үйді істеп жатыр. 3 үй уже несін демонтажын істеп болды, құрғатуға қойды. Енді 2 үйде жұмыс істеп жатыр, демонтаж сәкілерін, қабырғаларын демонтаж жасап жатыр. Жалпы Ойқал ықшам ауданында 1400-ден астам үйді су басқан болатын. Қазір бұнда Айыртау, Ғабит Мүсірепов және Уәлихан аудандары мен қаладан құрылған механикалық бригадалар жұмыс істеп жатыр. Мадина Қаби, Қуанар Абдрахманов, МТРК.